Қазақстан, Еуразия жүрегі, ежелгі әсем жер. Бүгінде Қазақстан магнит секілді, өзінің ерекше табиғатымен туристерді әлемнің түкпір-түкпірінен тартады. Осыдан 30 жыл бұрын ғана тәуелсіз Қазақстанның болашағы басқаша болуы мүмкін еді. Қазақстан өз егемендігін алған жылы қазіргі әлемдік тарихта бірінші болып ядролық қарудан бас тартты. 30 жыл бұрын Семей полигоны жабылды. Белгілі қазақстандық суретші Кәріпбек Күйіков радиациялық әсерінен зардап шеккен мыңдаған қазақстандықтардың бірі. Атом, халықаралық антиядролық қозғалысының амбассадоры, қолсыз дүниеге келген. Ол өз туындыларын еріндері мен аяқ саусақтардың көмегімен жасайды. Кәріпбек Күйіковтің суреттері бүкіл әлемге танымал. Олар АҚШ, Германия, Жапония, Қытай, Түркияның жеке және мемлекеттік коллекцияларында қойылған. Суретші Кәріпбек Күйіков ғаламшарды апаттан құтқаратын тек келісім мен бірлік екенін біліп, өз жұмыстарында соғыссыз әлемді бейнелеуді жақсы көреді. Осы жылдың қазан айының соңында Қазақстандық туризм күндері жобасы аясында Дубайдағы Экспо дүниежүзілік көрмесінің келушілері Қазақстандық павильонында кенептермен танысты. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген шетелдік туристер ядролық қатерден азат Қазақстанның қайталанбас сұлулығына таңданды. Қазақстан сіздерді халықаралық туристік бағыттың діни орындарына баруға шақырады. Қонақтар мен достар үшін біздің есігіміз әрдайым ашық.